ханымдар мен мырзалар. Эфирде түнгі студия. Қарсы алыңыздар. Қайрат Әділгерей. Кесар ұлттық арнаның көрермендері, эфирде түнгі студия бағдарламасы. Менің әріптестерім Абат пен және Диана Қырықбай. Іске кірісі. Сәлем, Диана, қалайсың? Сәлем, Қайрат, рахмет, бәрі жақсы. Қайрат, осы мен байқағаным, соңғы кездер жұмысқа шаршап, көңіл күйің болмай келіп жүрсің. Неге? Мен ба? Иә. Байқала ма? Әрине. Енді шынымды айтсам, көршілер таң атпай, менің көршілерім бір апта болды, ремонт жасап жатыр да үйге. Жөндеу жұмыстары, яғни. Паркет төсеп жатыр ма, обой ауыстырып жатыр ма, білмеймін. Әйтеуір таңынан бастап тықылдайды. Дырылдаған соққы дыбыстар сенің ұйқың бермейді ғой саған? Жоқ, мен ұйқы бермейді емес, мен оларға көмектесіп жүрмін. Солай ма? Өзім бірге атсалысып, оларға көмектесіп жүрмін. Өйткені мен дизайнерлік студияны Миланда бітіргенмін, 2 жыл оқығам. Соларға бір көмектескім келіп жүр, бір заманауи дизайн жасап беріп жатырмын көршілеріме. Түф, осы оқымаған жерің жоқ қой сенің. Ой, енді менің өмірлік ұстаным оқы-оқы және барынша өтірік айт. Әрине, қалжың. Негізі сол енді көмегің үшін көршілерің ақша төлейді ма саған? Ой, жоқ, мен қайта оларға көмектесіп жатқан себебім, оларға көмектеспесем, олар 3-4 ай созайын деп тұр да, тақырдап, тасылдап, мен оларға көмек қолын созсам, ертерек бітіреді. Сол кезде ертерек маған да тыным болады да, тыныштық болады. Жақсы ұйықтаймын, ұйқым қанады деген сияқты. Не деген мейірімді жансың, Қайрат? Таң қалып отырмын. Негізі кеше осы көршілерге қатысты қызықты ақпарат оқыдым Словакияда. 16 жыл бойы опера тыңдаған әйелді қамауға алыпты. 16 жыл бойы опера тыңдаған? Таңғы 6-дан кешкі 10-ға дейін тыңдаған ғой. Ой, ой, дауысын бақыртып қойып тыңдайды екен. Одан да ремонт жасайтын көршілермен тұрған жақсы сияқты ғой, андай оперный әншімен тұрған сияқты. Жоқ, ең қызықтысы сол 16 жыл бойы ол тек қана бір операны, Вердидің Травиатасын тыңдайды екен. Джузеппе Вердидің Травиатасын. Yeah. Алғашында енді көршісінің таң атпай иті үреді. Аха. Соған қырсығып ол операны қойып қояды. Сөйтіп әдетке айналып кетті ме, кім білсін, 16 жыл бойы сол операны тыңдап келе жатыр көршілері. Ең шыдамды халық қазақтар ма десем, словактарда біраз шыдамды екен, байғыз, сол кісіні 16 жыл бойы шыдап, мен болсам сол жердің үйін сатып жіберетін едім де, басқа жаққа көшіп кетер едім. Мен де маған да сондай ой келген негізі, неге арыз жазбайды деген сияқты. Бірақ енді опера тыңдауға болмайды деген заң жоқ. Дегенмен де ол кісілер, көршілері қаланың әкіміне арыз жазған. Аха. Соңында ол азаматшаны қамауға алу керек деген шешім қабылдаған екен. Дұрыс деген, дұрыс деген. Неде болса, енді бір жағынан зияны болса, бір жағынан пайдасы болғанда шығады. Ол кісінде қатты сөгіп керек жоқ. Жалпы енді қызықты ақпаратыңа рахмет, Диана. Бүгінгі бағдарламамызды бастайық. Бүгін қонақтарымыз жеке-жеке де, топта бірге ән шырқайды, бірге өнерін көрсетіп жүр. Танымал жандар, қарсы алыңыздар, түнгі студия бағдарламасының қонақтары, қазақ эстрадасының жарық жұлдыздары, әнші талантты әншілер Нұржан Керменбаев және Салтанат Бақаева, яғни арнау тобы. Қарсы аламыз. Бәрекелді, қошеметтеріңіз. Студиямыздың қонақтары, қазақ эстрадасының жарық жұлдыздары арнау тобы. Бүгінгі сұхбатымызды бастамас бұрын осындай әдемі сұлу да бикеш Салтанат ханымға студиямыздың атынан, бағдарламамыздың атынан әдемі гүл шоқтарын табыс етуге рұқсат етіңіз. Одан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз.
салтанат, той болсын, концерт болсын, кішкентай шақалағыңды, бөпеңді өзімен бірге алып жүресің. Бірақ бүгін жалғыз келдің. Неге? Қайда қалдырдың? Қалдырдым, үйімде қалдырдым, жолдасыммен қалдырдым, атаңыммен қалдырдым. Енді негізі үлкен ұлдарымды бұдан да ерте алтайының қалдырып, жұмысымды істеп келетінмін. Бірақ үшінші рет ана атанған соң енді кішкене балаға деген махаббатым одан етер оянып, кішкене қиналып қалдым, өзім іштей қиналып жүрмін. Бірақ жаңа жоғарыда қартайдым ау дедің. Қайсы рас? Қартайған жоқ. Бағана енді қатты біліп тұрған гримнан кейін қайтып орнына келесің. Әрине, қалжың, салтанат, енді үшінші ұлдың анасы атанып отырсыздар. Енді қыз қалай жалпы? Қашан? Жоспарда бар ма? Енді бұйырғаны болар әрине. Жолдасыңыздың аты кім? Нұржан. Нұржан. А, Нұржан. Нұржан, маған хабарлас. Менде екі қыз бар. Айтам. Енді жалғастырайық енді. Арнау тобы болып, өздері осындай бір бағдарламаларда ғана кездесіп тұратын сияқтысыздар, иә? Әлде олай емес пе? Жоқ, олай емес. Жиі тойда кездесеміз негізі. Тойда кездесеміз. Яғни арнау тобы болып па, әлде Салтанат Бақаева болып? Нұржан Керменбай болып кездесесіз. Арнау тобы. Оның кезде Нұржанның сольный бағдарламасы сәпсем адамды. Оған енді бұратылар бөлек келеміз. Қауыстырды ма? Екеуіңіз былай жұмыстан тыс кездесіп тұрасыздар, иә? Жанұяларыңызбен араласып. Жұмыстан тыс та кездесеміз, былай Аллаға шүкір. Қызық, иә? Өнерде де Нұржаның бар, өмірде де Нұржаның бар. Телефон қарасам, мен ұялы телефонымды жаңа бір кафешкеде қалдырып кеттім де. Сол кезде телефоныма қоңырау шалу үшін салтанаттық мінезімді атып та қарасам Нұржан 2 деп қойыпты ғой мені. Бірден екі болып кеттің ғой. Екінші үйіңде ойлап қоя жүрмесін деймін да. Иә. Ренжіп қалған жоқсың ба, бірақ? Ренжіп қалдым, мен неге екінші деп қалдым. Жалпы енді бірақ сізді екінші деп жазып қойған ғой, иә? Менде Тоқал Нұржан болдыңыз ғой. Әрине қалсын. Жалпы енді студияда кездесіп ән жазу бар енді. Жеке-жеке ән жазып жатырсыңдар. Жалпы енді оның алдында Нұржан Керменбаев, Салтанат Бақаевадан бөлек екі жеке-жеке дара шықпас бұрын барлықтарымыз біз арнау тобы ретінде сізді таңдық. Жалпы арнау тобында қазір қандай жаңалықтар болып жатыр? Не істеп жатырсыздар? Әлде құр аты ғана тұр ма арнау тобы деген? Жоқ, Аллаға шүкір, жаңалық бар. Айтатын жаңалығымыз бар. Өлсіңіздер онда? Негізі айтпаймыз деп ойлағанбыз, бірақ түнгі студияға енді арнайы эксклюзив ретінде айтайық. Енді біз ұзақ уақыт бейнебаян түсірмедік. Иә. Сол бір соңғысы цирктағы. Жоқ, ол сіз біздің ең алғашқы бейнебаянда түсіп, одан кейін бейнебаянда екі жылдай елде болған жоқпын мен, Москвада болдым. Сіз енді иә осындай өзіңіз арнайы түсірілімдерде жүресіз, қолыңыз болса маған шығар. Расымен де біз үш жыл болыпты түсірмегенімізге, соңғы арнау тобы «Адалдық» деген әнге үш жыл бұрын болған екен. Сол бейнебаян түсірдік. Одан кейін біраз уақыт әні міні міні деп жүрген кезде салтанатты өзінің жеке дара өзінің творчествосына қатты кірісіп кетті. Мен де енді 10 жылдық концертін бердім, бүйттім. Жалпы жеке шығармашылыққа қатты беріліп кеттік. Соның аясында арнау бір ұмытылып қалған сияқты болып жатыр. Бірақ негізінде олай емес. Арнаудың өзінің клиенттері бар, өзінің көрермендері, өздерінің. Енді былай айтқан кезде. Жалпы тыңдармандары. Слушылары, тыңдармандары. Көрермендері. Бар сондықтан бұл бизнес. Шоу бизнес. Шоу бизнес. Той бизнес. Иә, иә. Негізі осы мерекелік кештерге топ ретінде ме, әлде жеке-жеке жиі шақыра ма? Әрқалай негізі арнау, мен таңғалатын жағдай мен үшін, ол біз мысалы үш жылдан бері еш нәрсе түсірмесек те, арнау тобы әлі күнге дейін елдің аузында, сұраныста. Содан кейін мысалы біз Нұржан өз концертін қойғанда міндет түрде арнау тобының да әндері айтылған болатын. Сол кезде бірнеше әнімізді, бір емес екеніз, бірнеше әнімізді бірге халық бізбен бірге айтады. Соған біз іштей қуанамыз, сондықтан арнаудың жұмысын тоқтатпауға мүмкіндік бермей жатырмыз. Өйткен үшін мәнде халықтың көңілінен шығып жатқан топтардың бірі. Енді қазір арнау тобы ретінде халыққа не ұсынбақшысыздар жақын арада? Жаңалықтарыңызды бөлісіп отырыңыздар енді. Екеуіміз дәріңіз тауып, әрең алып келдік осы жерге. Расымен де. Бейнебаян түсірдік, көптен күткен. Сөзі кімдікі? Жаңадан шыққан туынды Ғазизхан Шекербековтің әні, бірақ баяғыда бір осыдан бір 4-5 жыл бұрын жазылған әні тұғын. Оны бір біздің жақын бір танысымыз алып,
ол кісі өзі жеке дара өнерге кірсем деді де, әнді алып қойып, әнді орындап шықты. Одан кейін бейнебаянды түсірем деп жүрген кезінде жалпы өнер тоқтатып тастады. Ақыры сол өнерге шықпайтын болды. Ол әпкемізбен біз өзіміз сөйлесіп, енді отбасылық бір дос әпкеміз деп айтсақ болады. Сол кісіден рұқсатын алып алып, мына өзі арнауға келеді екен деп жүргеніме біраз уақыт болған. Содан рұқсатын сұрап алдым. Қайысқанның өзінің алдынан бір өттім тағы да. Қайысқан, мына енді біз айтайық деп. Сүйтіп барып тамаша бұл ән қайта жаңғырса. Рұқсат алсаңыздар болды ғой. Иә. Сөзі Қуаныш Жаманқұловтікі. Сүйе берем деп аталады. Халықтың өз шынайы бір ақ батасын алады шығар деген ойдамыз. Тамаша. Сәттілік тілейміз. Енді жалпы өздеріңіз көптен бері кездеспейтін сияқтысыздар деген сұрақты қойған себебіміз әлеуметтік желіде бір суреттеріңізді көріп қалдық. Енді бірге бір ән жазып, бір отырып, бір отырып, бір шай ішейікші, бір китайский лапша ішейікші деген сияқты кездесулеріңіз бар. Бұл не кездесуіңіз? Маған бір түрлі андай сияқты. Бір жанұя жаңадан үй алып, үйде ешқандай мебель жоқ, алғашқы ұжындары сияқты болып көрінді ше маған. Сіз расымен әзілдеп айтсаңыз да, расымен де негізінде нүктесіне. Яғни клиптің сюжеті сондай. Иә, сюжеті сондай. Біз екеуміз жаңа үй алып. Осыдан кейін әулие десе ешкім сенбейді маған. Көріпкелдігі бар негізі. Көріпкелдігіңіз бар екен. Сен почкаңда тас бар айтпақшы. Ертең маған кел, бір мал сой. Адам баспайтын жерге жалғастырайық. Яғни осы сүйе берем бейнебаяннан үзінді сурет. Жақында деп астына жазып қойыпсыздар, болды басқа ештеңе. Салтанат сөйтіп жазған шығар, мен сөйтіп жазған жоқ, мен тек китайский лапша жайында әңгіме болдым. Салтанат, өзіңіз осы жалпы клиптен күтер қандай бір әсеріңіз болуы мүмкін халыққа? Енді әніміз де бейнебаянымыз да халықтың көңілінен шығады деп үмітіміз бар әрине. Бәрі әрине сол китайский лапшаға мән берді, неге екенін білмеймін. Енді қазақ эстрадасы жарық жұлдыздары енді барлығы ресторанда бір стейк жеп жатады, біреу бірдеңе жеп жатады. Бірден баланез деген сияқты сіздер алдында да китайский лапшамен бұрқ еттіңдер. Бірақ осы китайский лапшамен түскеннен кейін суреттеріңізді халық сіздерді біршама жақсы көріп қалды. Әсіресе базардағылар, жолда жүретін. Өйткені қарапайымдылықтарыңызға таңғалды да. Сол өте бір... Ұлық болсаң кішік бол ғой. Китайский лапша жеп жүре бер. Ұлық болсаң кішік бол, китайский лапша жеп жүре бер дейсің. Жаңа мақалдың жалғауы, заманауи мақал. Жалпы китайский лапшаны қаншалықты көп жеп тұрасыздар? Мысалы тойға барған кезде китайский лапша іздемейсің бе? Жейміз, мен бірақ біраз болды жемегеніме. Мен үйде тіпті кейде алып қоямын, өйткені сондай соңғы бейнебаян жетіп қой енді, негізінде өтірген емес. Иә, бірақ оның алдында, бірақ мысалы дүкенге барып осындай лапша алып қоямын үйге. Таңертең бас ауырғанда жоқ, бас ауырғанда емес, бір ашты бір нәрсе жегім келеді. Айтып берші. Негізінде ашты нәрсе жегісі келмейді. Бұл кісі тез-тез жұмысынан келген кезде, театрдан келген кезде күйеуіне тез-тез әзірлеп, тамақ пісіріп келген кезде тез-тез жасап жүретін болып тұрмын. Үстінде нан турап қоя ма? Толтырып күйеуі ойлақпас басқа тамақ екен. Байғұсы Нұржан. Енді жалпы енді бір біріңізді 10 жылдан бері енді қатты танисыздар, бауыр басып қалдыңыздар. Енді қандай мінез құлықтарыңызды білесіздер, қандай кезде кімге қандай уақытта сөйлеу керек, қандай уақытты қалжыңдау керек деген сияқты енді бір бірлеріңізді жете біліп танып қалдыңыздар деп айтсақ артық болмас. Сондықтан да бір кішігірім отырма ойынымыз бар, яғни таза арнау тобына қатысты. Ол үшін ең әуелі мен сізге мынадай бір маркерменен қағаз беріп қояйын. Ол үшін мен қазір сіздерге тиісті сұрақ қоямын, бір біріңізге көрсетпей жауаптарын жазасыз да, сосын бір уақытта жауаптарыңызды көрсетесіздер. Түсінген сияқтысыздар ғой ойынның шартын. Сіз солақайсыз ба? Иә. Солақайлар туралы бір дерект бар еді, оны айтсам ба екен? Жарайды, жақсы. Білесің бе ол деректі? Білмеймін. Мен де білмеймін. Ал енді 15 секунд уақыт беріледі, соның ішінде сіздер жауап беруге тиісіздер. Ал кеттік, дайын болсақ біз бастайық. Дайынбыз. Салтанаттың сүйікті түсі. Нұржан. Стоп. Ал енді көрсетеміз, бірге көрсетеміз. Қызыл, қызыл тамаша, оны үстіндегі киімінен де аңғаруға болады. Салтанат осы түнгі студияға қанша рет келді, үнемі қызыл киіммен келіп жүр. Нұржанның сүйікті түсі. Нұржанның сүйікті түсі. Қыз бала пысық болып келеді, қарашы. Салтанат уже жаза бастап жатыр, ана бала әлі ашып жатыр. Стоп. Ал, бірге көрсетеміз, бірдей. Қара. Қара, қара. Дұрыс қой енді. Қара бала ғой. Қара бала, қарадан басқа нені жақсы көреді? Нұржанның сүйікті тағамы?
Бес пакеттен басқа. Нұржанның сүйікті тағамы. Бір, екі, үш, стоп. Кәс, кәс, кәс. Менюдің бәрін жазып жатыр. Бризоль деп бәрін жазып кетті. Чахок пілмес, картошка. Қарын ашып келген бала. Ой, сен Нұржан не істеп кеттің? Қарын ашып кетті. Ет, бешбармақ, ет, бешбармақ. Дәл тартыңыз, құрмет қошемет келдіңіз. Ал енді Нұржанның ең көп айтатын сөзі. Мен бір сөзім білем, бірақ оны жазасын. Жаза беріңіздер, жаза беріңіздер. Уақыттарыңызды алмаңыздар. Ал, бір, екі, үш, төрт, бес. Тоту. Алты, жеті, сегіз, тоғыз, он. 11, 12, 13, 14, 15. Тоқтаймыз. Тоқтатамыз. Салтанат, Нұржан, бірге көрсеттіңдер. 1, 2, 3. Жұмыс жасай ма? Қалай? Басым жұмыс жасай ма? Басым жұмыс жасай ма? Сенде? Жақсы жазылып отыр екен. Сенде? Қара бала. Yeah. Қара бала. Қойшы деп күнде айтпайсың, сен мынаны. Салтанат тіпті сындыға осы, басың жұмыс жасай ма деген сөзі. Ары қарай жалғастырайық. Салтанаттың ең көп айтатын сөзі, Нұржан. Салтанаттың ең көп айтатын сөзі. Иә? Бір, екі, үш бірдей көрсетеміз. Қазір, қазір. Нұржан, ой, бұл сен кәдімгі. Ал. Не дейді? Қалай? Қош солай ма дейді. Салтанаттың ойынша блин дейді. Жоқ, сонда былай ғой, Нұржан. Басым жұмыс жасай ма? Қош солай ма? Басым жұмыс жасай ма? Қош солай ма? Блин. Сонда сөйтіп бітіреді, иә? Құрмет қошеметтеріңіз, арнау тобы. Тамаша, сұхбатымызды әрі қарай жалғастырайық. Негізі жаңадан бері айтып отырмыз ғой. Арнаудан бөлек жеке-жеке де өнер көрсетіп жүрсіздер деп. Жақында Нұржан, Сарамен бірге түрік елінде, Каппадокияда бейнебаян түсіріп келдіңдер, иә? Оның алдында Сара түсіріп келді. Братала бірге барып, ақшаны үнемдеудің амалын жасайсыңдар ма? Қалай әлде? Расымен де солай болды. Біз түрік еліне барып, ең алғаш Стамбул қаласында тоқтадық. Стамбул қаласында Сара өзінің жеке екі күн сол жақта болдық. Сол екі күннің бірінде Сара өзінің жеке бейнебаянын түсіріп алды. Гүлнар ханым сөйтіп шешкен екен жалпы әуелдің. 5-7 креатив лабораториясының жігіттері жұмыс жасады. Азамат? Ернар. Азамат. Ернар режиссер, Азамат оператор. Сөйтіп ары қарай Каппадокияға ұштық. Каппадокияға барған кезде біз дуэттің дүниесін түсіретін болдық. Расымен де өте ерекше жер екен. Қазір Салтанат қандай сезінбесіз? Сізді сырып тұрып, өзінің творчествосы туралы айтып отыр. Басқа біреумен клип түсіріп, басқа біреумен ән айтып жатқан туралы сұхбат беріп отырсыз, үндемей отырсыз. Қандай көңілді? Не деген қыздыруым ол? Сәл бір босанғаныңды пайдаланып, 9 ай шыдай алмады ма? Мына жігіттіңді, екі Нұржаныңды екі қолыңа ұстап ал да жіберме, сенен шығады. Бұларды бос жіберуге болмайды. Қуып кетеді лағып десең. Үйдегісі де, түздегісі де десең. Жалпы, әрине, қалжың. Салтанат, жалпы, егер де мысалы, енді екі Нұржаны таңдайтын сөзі әрине, үйдегіні таңдайтын сөзі, жалпы, творчестволық көзқарасқа келген кезде Нұржанды қызғанбайсың ба? Мысалы, әрбіреумен секектеп өлең дуэт айтып. Жоқ, ешқашан ондай бір қызғаныш сезімі болмады. Жалпы Нұржан өзінің енді жеке әртіс ретінде айту керек әнін, сол білмеймін, ондай ойлар жоқ. Тек кейде мысалы бір өзім үйде отырып қалған кезде түу, бізде осылай ән айтсақ болады, мен қой деген ойлар болады. Ал негізінде бәрі дұрыс, бәрі орнында деп ойлайын. Нұржан, соңғы клипін шыққан кезде менің көкейімде бір сұрақ пайда болды. Сол сұрақты осы бір сәті келгенде сұрайым бұл деп жүрдім. Жақсы болды бүгінгі студияға келгеніңіз үшін. Бірінші, бірақ бір сәт экранға назар аударайық, одан кейін сұрақты төтесінен қоямын. Ал кеттік. Осындай клип тоже қызылда. Не болды, Нұржан? Өмірде бір қиыншылық болып жүр ма? Ішіп кетіпсің. Түркияда ешкім көріп атқан жоқ.
Бұл енді режиссерлардың өздерінің ойлары, сценарийлары, сондықтан мен әрине жалпы ішімдікті насихаттауға жалпы қарсымын. Түбегейлі. Түбегейлі ұсынамыз ғой, Аллаға шүкір. Сондықтан бірақ енді қаншама қаражат жұмсалып жатыр, қаншама іс атқарылып келіп финалына келген кезде жоқ, мен бір жағынан ол бір финалын сол бір енді ішімдік ол кезде болмаса да бір нүктесін қоя алмайтын сияқты болып сөйтіп көрініп те, өйткені ол екі жастың арасында шетелде режиссерлық өздерінің көзқарасы, сондықтан жоқ бұл болмайды деп ол жақта бір айқай су шығарудың қажеті жоқтығын білдім. Келдік, жарайды енді бір жұмыс ретінде қарадым. Бір бокал винода тұрған ештеңе жоқ. Не сарада ішкен жоқ, немен де ішкен жоқпын. А, ішкен жоқсыңдар ма? Ішкен жоқпыз. Жарайды. Әдемі режиссерға жаба салады. Сондай бір екі режиссер ұстап алу керек ау деймін. Жалпы енді әрине қалжың ғой енді. Жалпы шынымен де өте бір қызықты сұхбат болды. Түнгі студия бағдарламасына уақыттарыңызды бөліп арнайы келгендеріңіз үшін шексіз ризашылығымызды білдіреміз. Түнгі студия бағдарламасының дәстүрі бойынша әлбетте келген қонақтарымызбен бір кішігірім ойын ойнаймыз. Сол үшін сіздерді ортаға шақырамын. Құрмет, қошемет келіңіз. Студиямыздың қонақтары Арнау тобы. Тамаша, құрметті көрермендер, біз бағдарламамызды жалғастырамыз. Бүгінгі студиямыздың қонақтары қазақ эстрадасының жарық жұлдыздары Арнау тобы. Кішігірім ойын ойнамақпыз. Ойынның шартын сіздерге түсіндіре кетейін. Қазір мына жерде планшетте қазақ эстрадасының жарық жұлдыздары, танымал жұлдыздардың аттары, атаулары жазылып тұрады. Бірақ мен кім екенін білмеймін. Сіздер бір-бір команда болып бөлінесіздер. Мен сіздерге осындай аттарын көрсетемін. Сіздер ишарат арқылы, ым-жым арқылы бұл қай әнші болмаса, қай әртіс екенін барынша маған көрсетіп тұрсу керексіздер. Мен жасырылған әртісті табуға міндеттімін. Біз ымдаймыз сізге. Сіз ымдайсыз. Салтанат актрисасын де соңғы клиптерде жақсы актерлік шеберлігіңді байқадық. Олай болса, ойынымызда башлайорыз. Кім болды екен? Екеу, яғни жұлдызды жұптар. Екінші әйелі? Кімнің екінші әйелі? Жоқ, ондайлар көп, қайсы? Сенің екінші әйелің? Әнші, актер. Әнші. Ақын Төлепберген? Ой, тапқыша. Сенде кәдімгідей, кәдімгідей екінші деп жанды жерінен бастың ғой, басқаша былай жеткізуге болмайтын деді. Нұржан, қандайсың? Әнші екенін ұмытып кеткеніміз ғой, соңында айтып тұрмын. Әнші екенін ұмытып кеткенсің ғой, бәрекелді. Тек қана көз алдымызда тоқал жалпы кеттік ары қарай. Жалғастырамыз, Салтанат ханым. Ортаға шықсаңыз, көрсетіп маған домбырашы. Мейрамбек Беспаев жоғарыда. Олбай, Мейрамбектен де жоғар, е? Кім бар бізде домбыра так? Бекболат Тілеухан ағамыз. Ой, бәрекелді. Дәл таптым ау. Нұржан, енді кезек сенікі. Ой, бүгін болды екен. Талтайым жүреді. Әдемі, әдемі жігіт, е? Красавчик, е? Шашы бар, шашы бар. Шампунге түседі. Жарнамасы бар. Шампунге жарнамасы бар. Кристиан Роналду. Тәуекел Мүслім. Бәрекелді. Тамаша. Салтанат Бахаеваға жасырылатын актердің аты. Актер деп бұл. Неге актер дедім мен бұл? Ей, мен бастығым емес па? Тұрсынбек Қабатов. Тамаша. Бірде көзі кел. Қайта салшы. Салтанат, қайта салшы. Тұрсынбек көрсін сені эфирден. Күшті салды расы. Иә, күшті салды. Адамның кемшілігін бірден байқайды екенсің. Салтанат, қалай болды? Мұндай. Тамаша, құрмет қошеметтеріңіз. Жалғастырайық. Бұл кісі енді кім? Әнші. Тек әншілер болып кетті ма? Әнші. Талтыйып тұрады. Сол аяғы дірілдейді. Нұржан, сен режиме қиналып кеттің, мен де қинап жүрдім. Салтанат, сен не істейсің? Қалай бар? Зрительмен.
Депутат? Тот. Төреғали төрәлі ма? Сияна шығарып жүр атқан түрің ба? Шығып кетсін деп тұрған дегенсің. Ой, бұрма. Оған дейін енді кішкене салтанат саған көмектесті, әйтпесе сен тәптен келтіре алмай әтіркесің. Жалпы, ары қарай енді салтанат жалғастырайық. Жалпы, бұдан кейін тек қана екеуміз ойнай берейікші. Ал, не істейсіз? Не болды? Ой, ой. Шаршап жүрген әнші ма? Не болды? Әнші ма? Әнші ғой. Не, еріншек әнші ма? Ұйықтай береді. Ұйықтай береді. Ашық ауыз. Қой деймін. Қой не болды деймін. Басып жүрсі. Не дейді, басын істей ма дейді? Басып жүрсі. Басын жасай ма дейді? Нұршан Кеменбаев ба? Тамаша, құрметті көрермендер, бүгінгі студиямыздың қонағы Арнау тобы. Бізге бір жақсы көңіл күй сыйлағандарыңыз үшін сіздерге көп-көп рахмет айтамыз. Арнау тобына сәттілік тілейміз, творчестволық табыс тілейміз. Өсе беріңіздер, өне беріңіздер. Көрермендерге, бүгінгі бағдарламаның көріп жатқан көрермендерге әдемі әуезді әндеріңізді бізге паш етсеңіздер, біз сіздердің әндеріңізді тыңдайық. Құрметті көрермендер, біз сіздермен қоштасамыз. Бүгінгі студиямыздың қонағы Арнау тобы. Келесі кездескенше күн жақсы. Көремін тек қана өзіңді мен Жоғалтып алудан қорқамын өзіңді сол жанарынан Бағалап сезімді үйрендім сен үшін бәріне төзудім мен Жүрекке егесің сен өзің бағалы жан Себе қаншама Әжімізін салса да Ақ жүзіме Сүйе бейін Махаббатта шек барма Ғашық жаным тек қана Жыл өтсе де
де қаншама әжімізін салса да ақ жүзіме. Махаббатта шек бар ма? Ғашық жаным тек қана